Өткізгіш бойымен өтетін электр тоғы өткізгіш айналасында магнит өрісін туғызады. 1820 жылы Эрстед жасаған тәжірибе электр тоғы магнетизм көзі болатынын көрсетті. Бірақ магнетизм электр тоғының көзі бола ала ма? 1821 жылы Майкл Фарадей электр тоғының магнетизмнен пайда болуын зерттей бастады. Бірақ ол магнитті өткізгішке орналастырғанда тоқ пайда болмады. Бірнеше жылдан соң 1831 жылы мынадай маңызды жаңалық ашты. Магнитті қозғалысқа келтіргенде өткізгіште тоқ пайда болады. Электр қозғаушы күші болмаған тізбектерде тоқ магнит өрісі өзгерген жағдайда ғана өте қысқа уақыт аралығында пайда болғанын байқады. Егер тоқ алғымыз келетін өткізгіш соленоидпен оралса, оның әсері жоғарырақ болады.